Жеңше, міне, мусорлардың бәрін шығарып қойдық. Мына мусорларды ертең келіп алып кетеді, тастаймыз болды мусорға. Мынау мусор ма? Иә, мусор. Ойбай, қайдағы мусор, айналайын, мынау бүп-бүтін кірпіштер ғой, а? Не деген адамсыңдар, қып-қызыл удай ақшаға келген дүниені біреудің ақшасына жандарың ашымайды сендерге. Мына бәрін жина да ауылға беріп жібер. Ой, жеңше, бұны ауылға беріп жіберген қанша екенін білесіз ба сіз? Беріп жібересің. Кім таста деді бұны? Бастық айтты ғой таста деп. Қай бастық? Бағлан аға. Мен бастықпын деді ғой. А? Мен ақша көп шығарғам дей ма? Сосын барып мен айттым, жеңше емес пе бастық десем, әйел бастаған көш оңбас, қай мемлекетті көрдің, әйел басқарып жатқан дейді. Анам көшбасшың айт. Отырып алып, үйде, диванда жатып алып, әр нәрсені бір оттай бермей, келіп жұмысын істесін. Көшбасшы болғысы келсе. Осы диванда жатып алып, жататын бастықтардан қалдық қой қағанда. Тіршілігін істесін келіп. Адам жынына тиіп, мен жүрмін мына жерде, шашым сыпырғы, қолым күс-күс болып, үйде жатып алып бастықпын дейді ғой.